Баршаңа қайырлы күн, құрметті 5-ші сынып оқушылары. Бүгін сендермен Excel кітабы бойынша 90-91 беттегі барлық тапсырмаларды бірге орындайтын боламыз. Видео басталмас бұрын міндетті түрде арнаға тіркеліп, қоңыраушаны басып қой, достарыңмен бөлісуді ұмытпа. Skill 7C, Reading and Speaking. Оқылым және айтылым бойынша берілген тапсырмалар. Бірінші жаттығуымыз Exercise 1A тапсырмасы. Look at the pictures which shows a lion, a mouse, a centaur, a minotaur, a wolf. Суреттерге қара және қайсысы арыстанды, тышқанды, кентаврды, минотаврды, қасқырды көрсетіп тұр, соны табу керек. Біздің жауабымыз The first picture shows a lion. Бірінші суретте арыстан көрсетілген. The second picture shows the mouse. Екінші суретте тышқан көрсетілген. The third picture shows a minotaur. Үшінші суретте минотавр көрсетілген. The fourth picture shows the wolves. Төртінші суретте қасқырлар көрсетілген. The fifth picture shows the centaur. Бесінші суретте кентаврлар көрсетілген. Бұл бірінші жаттығуымыздың жауаптары. Келесі, бірінші жаттығуымыздың B тапсырмасы. What is special about them? Listen and read to find out. Олардың ерекшелігі неде? Тыңдалымды тыңда және оқып тап делінген. Алдымен тексті оқып шығайық. Escape to Narnia. Welcome to the magical world of Narnia, a land of mythical creatures and talking animals. Narnia is the setting of the best-selling series of fantasy books by C.S. Lewis. Some of the books, like The Lion, The Witch, and The Wardrobe, are also very popular films. Many unusual creatures live in the land of Narnia. Let's meet some of them. Aslan, the great lion, is the creator and the king of Narnia. He has magical powers and uses them for good. He is very wise and kind, but can also be quite dangerous. One of Aslan's loyal followers is Rapichi, the talking mouse. He may look small, furry, and cut, but he is a brave knight who can fight very well with a sword. Narnia has some fascinating mythical creatures too. High in the sky, griffins fly about. These magnificent creatures have the body of a lion, but the head and the wings of an eagle. Griffins are soldiers in Aslan's army, along with centaurs. Centaurs are also strange creatures that are half man and half horse. They run quickly and are usually generals in Aslan's army because they are very clever. Not all creatures in Narnia are good, so minotaurs are enemies of Aslan. They are quite frightening creatures with the body of a human, but the head of a bull. Minotaurs are stronger than the other animals in Narnia. Another terrifying enemy of Aslan is the talking wolf, Mawgrim. As the leader of the wolves in Narnia, Mawgrim can be extremely dangerous. Full of fascinating creatures, Narnia can be quite an adventurous place. Why not pick up one of C.S. Lewis books and see for yourself? Енді келесі тапсырмамыз Exercise 2, екінші жаттығу. Read the text and complete the sentences. Тексті оқып шық және төменде берілген сөйлемдерді арқарай толықтыр деген. Біріншісі. The writer of the Narnia is C.S. Lewis. Нарнияның жазушысы Левис. Екіншісі. The king of Narnia is Aslan. Нарнияның патшасы бұл Аслан. Үшіншісі. Rapichi can fight very well with a sword. Rapichi қылышпен жақсы күресе алады.
Төртіншісі, Griffons can fly. Грифондар ұша алады. Бесіншісі, Centaurs look like half man and half horse. Кентаврлардың көрінісі жартылай ер кісі және жартылай жылқы. Алтыншысы, Minotaurs are against Aslan. Минотаврлар асланға қарсы. Бұл екінші жаттығуымыздың дұрыс жауаптары. Келесі жаттығуымыз exercise 3, үшінші жаттығу. Make notes under the headings. Use your notes to present Narnia to the class. What is Narnia? Talking animals, mythical creatures. Төменде берілген тақырыптардың астына жазбаларды жаз және де Нарнияны сыныпқа айту үшін сол жазбаны пайдалан делінген. Бұл жерде үш тақырып берілген екен. Нарния дегеніміз не және сөйлейтін жануарлар мен мифтік жануарлар жайлы жазу керек. Жауабымыз Narnia. Narnia is a land of mythical creatures and the talking animals created by Aslan, the king of Narnia. The book was written by K.S. Lewis. Екіншісіне repeat jeep. Бұл talking animalsқа сөйлейтін жануарларға жатқызамыз. Repeat jeep is the talking mouse. He may look small and a cat, but he can fight very well with his sword. Repeat jeep бұл сөйлейтін тышқан. Ол кішкентай сүйкімді болып көрінгенімен, бірақтан ол қылышымен өте жақсы күресе алады. Үшіншісі, мифтік жануарларға кентаврларды аламыз. Centaurs are also strange creatures that are half man and half horse. Кентаврлар бұл қорқынышты жаратылыс иелері. Олардың денесінің жартылай ер кісі және жартылай жылқы болып келеді. Бұл 90-шы беттің толық дұрыс жауаптары. Келесі бетке көшеміз. 91-ші бетке. Exercise 4, төртінші жаттығуымыз. Complete the sentences with wise, cruel creatures, army, fight, and enemies. Төменде берілген сөйлемдерді көрсетілген сөздер арқылы дұрыс толықтыруымыз керек. Біріншісі, Aslan's army has griffons and centaurs. Асланның армиясы грифондар және кентаврлар. Екіншісі, Knights fight with a sword. Рыцарлар қылышпен күреседі. Үшіншісі, Minotaurs are enemies of Aslan. They don't like him. Минотаврлар Асланның жауы. Олар оны ұнатпайды. Төртіншісі, These are lots of mythical creatures in Narnia. Нарнияда көптеген мифтік жаратылыстар бар. Бесіншісі, Aslan is a very wise lion. Аслан ол өте дана арыстан. Алтыншысы, Mowgli isn't friendly, he is cruel. Mowgli досшыл емес, ол жауыз. Келесі тапсырмаға көшеміз. Questions with how. How арқылы сұрақтар. Exercise 5, бесінші жаттығуымыз. Read the examples in the box. Say them in your language. Use the words in bold in the box to complete the questions from 1 to 5. Қорапшаның ішіндегі мысалдарды оқы және оны өз тілінде айт деген қарамен жазылған сөздерді қолдана отырып, 1-ден 5-ке дейінгі берілген сұрақтарға дұрыс жауап беруіміз керек. How long is a wolf? Қасқыр қаншалықты ұзын? About 2 meters long with its tail. Ұзындығы құйрығымен қосқанда 2 метрге дейін жетеді. How fast does it run? Ол қаншалықты жылдам жүгіреді? Up to 45 miles per hour. 45 мильге дейін. How many legs does it have? Оның қанша аяқтар бар? 4 аяғы бар. How much does it weigh? Оның салмағы қанша? Up to 75 kilogram. 75 килограмм. How often does it eat? Ол көбінесе не жейді? When it is hungry.
Ол аш болғанда ғана жейді. Енді арыстанды сипаттаймыз. Бірінші сұрағымыз. How much does a lion weigh? Арыстан қанша килограмм шығады? About 200 килограмм. 200 килограмм шығады. Екіншісі. How often does it sleep? Ол қаншалықты жиі ұйықтайды? Up to 20 hours a day. Күніне 20 сағат. Үшіншісі. How fast does it run? Ол қаншалықты жылдам жүгіреді? Up to 50 miles per hour. 50 мильге дейін. Төртіншісі. How much years does it live? Ол қанша өмір сүреді? 14 years. 14 жыл өмір сүреді. Бесіншісі. How long is its tail? Оның құйрығының ұзындығы қанша? Up to 1 meter. 1 метр. Келесі жаттығуымыз listening and writing. Тыңдалым және жазылым бойынша берілген тапсырмалар. Exercise 6. 6-шы жаттығуымыздың A тапсырмасы. Listen and complete the fact file. Тыңдалымды тыңдап, fact файлды толтыру керек. Fact file. Name, mountain banshee. Home, Pandora. Appearance, like dragons with big wings. A long tail and sharp teeth. Abilities, fly fast. Атауы, бенши таулары. Үйі, Пандора. Сипаттамасы, айдақар секілді, үлкен қанаттары бар. Және ұзын құйрығы мен өткір тістері бар. Қабілеті, fly fast, жылдам ұшады. Енді 6-шы жаттығуымыздың B тапсырмасы. Now write a short paragraph about the animal. Жануар туралы қысқаша бір абзац жазуларын керек. Mountain banshee are large dragon-like aerial predators that are native to Pandora. They can be found roosting on the various cliffs. Mountain banshees are large dragon-like aerial predators that are native to Pandora. They can be found roosting on the various cliff sides on the Himalaya mountains. Тау баншилері Пандораның туған жері, айдаһар тәріздес үлкен әуе жыртқыштары. Оларды Himalaya тауларындағы түрлі жартастардан қонған кезде табуға болады. Бұл 6-шы жаттығуымыздың B тапсырмасына жауабымыз. Келесі тапсырма Exercise 7, 7-ші жаттығу. In groups create another world with talking animals and mythical creatures. Think about where it is, its name, what animals are there, what they can do. Create a poster of your world. Present it to the class. 7-ші жаттығуымызда топтық жұмыс. Өздерің бір мифтік жаратылысты ойлап табасыңдар. Ол қайда және оның аты қандай, ол қандай жерде, жан-жағында қандай жануарлар бар, өздерің ойлап табып жазуларың керек. Өз әлемдерінің постерін жасайсыңдар және оны сыныпқа көрсету керек. Бұл тапсырманы өздерің орындайсыңдар, топпен бірге ойластырып жасайсыңдар. Мысал ретінде, су перісі немесе сиқырлы перизат және гномдарды және үлкен мүйізді юникорн жылқыларын көрсетсеңдер де болады. Осымен оқушылар, бүгін сендермен 90-91 беттегі барлық тапсырмаларды бірге орындадық. Сабақ түсінікті болды деген ойдамын. Егер видео ұнаған болса, міндетті түрде арнаға тіркеліп, қоңыраушаны басып қой. Достарыңмен бөлісуді ұмытпа. Келесі кездескенше назарларыңа рахмет.